Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін осымен кеш болды. Негізі таңертеңнен бастап влог түсіремін деп ойлаған болатынмын. Енді қазір түсірілімге бара жатырмыз. Біреуді күтіп тұрмын, бірге барамыз. Ары қарай күнімнің соңына дейін түсірілімдегі қызықтармен бөлісейік. Бүгінгі менің образым. Бұл менікі емес, Гүлнұрдың шапкасы. Окей. Қазір түсірілімге келе жатырмыз, бір бутикке. Көрініп қалды әрине. Менде түсірілімде осындай образ бүгін. Көйлек өзіме қатты ұнап тұр. Түсірілімді бастаймыз, менде бұл бірінші образ. Мендегі келесі образ. Кім шығып отыр жақта? Әдемі, ұнайды өзіме. Бұл мендегі келесі образ. Мына свитерді өзіме қатты алғым келіп тұр. Ойланып тұрмын. Свитерлар бірақ көп. Бәрінде свитер ала беремін. Бұл мендегі келесі образ. Әрбір съемкадан кейін, түсірілімнен кейін, білмеймін, менің жұмысым ұнап жатыр. Комплименты, менікімен видео түсіріп, образбен. Менікі тез аяқталды. Себебі кадрлар өте жақсы шығып жатыр. Менімен жұмыс істеу жақсы. Өзім қуанып келе жатырмын. Менде түсірілім жаңа ғана бітті. Қараңғы болып кетіпті. Енді келесі аптаға осы бутикпен енді сотрудничество жасайтын шығармыз. Келесі аптаға тағы съемка. Yeah. Жұмыстан кейін бүгін Парадайсқа келдік. Күннің сағат қазір қанша, 7-лер шамасы. Түскі тамақ ештеңе ішкен жоқпын. Жұмыстардың бәрін бітіріп, енді себя балую. Атмосферасы ұнайды, бүгін адам да аз екен. Күшті. Барлығы әдемі болып, дайындалып, кешкі тамаққа келіп жатырса, мен жұмыстан кейін мына заттарыммен пакет-пакет сонымен кіріп келген түрім бар. Ладно, ничего. Кешегі түсірілім өте жақсы өтті. Суреттерді осы жақында аламыз. Том Фар брендында түскен болатынмын. Қазір Қазақстандағы бутиктарына жарнамасы суреттерімді іліп жатыр. Сондықтан таңертеңгі қуанышым осыдан басталды. Мен біз бүгін борщ, шай және пицца. Қатты жақсы көремін осы жердің пиццасын. Ас болсын бізге. И нан. Бүгін мінекей менің командам марапатталып, үлкен марапатқа ие болды. Мен қазір енді ғана бітті марапаттау. Қатты қуаныштымын, рахмет. Награждениеден кейін біз KFC-ға келдік. Сонымен кеш керемет, кештің аяқталуы. Ең қызығы, бізде номер заказа 91. Это совпадение? Да? Всё. Бүгінгі мінге алған диплом сән театр көркем ұйым номинациясымен марапатталды. Менің басшылығымдағы. Және мінге керемет гүлдер, өзім қатты гүлдерді жақсы көремін. Үлкен рахмет. Ең қызықтысы, маған бүгін сыйлық жіберіпті. Очень приятно, мен жұмыста кезде еще. Кімнен екенін білмеймін, қазір көреміз. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Менің даусымнан білініп тұрған шығар, мен ауырып қалдым, бірақ көңіл күйім керемет, себебі маған осындай сыйлық келді, жаңа көрсеткенімдей. Бірақ кімнен екенін білмеймін тіптен. Сонда да күнімді жақсы аяқтау болды, өзім жұмыста болғанмын сонымен бірге. Сондықтан ауырмаңыздар, көңіл күйлеріңіз тамаша болсын. Бүгін негізі влог түсіру ондай ешқандай ойымда болмаған, сондықтан бір видеоның арасына қосармын.